Эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі студияда Қайрат Айдашев армысыздар. Бүгінгі жаңалықтардан көретіндеріңіз. Ақтау кентінің тұрғыны Ергенбай Сарқыттың жоғалғанына 33 күн болды. Бір хабарын беруге жалынып сұраймын енді. Басқа не айтам енді барлығыңызға енді осы менің енді осы жандамын енді. Бір көмектеріңізді беріңіздер енді. Көкпектіде су тасқыннан шайылып кеткен үйлердің орны тазаланып, ең алғаш жаңа пәтердің кірпіші қаланды. Ақтау кентінің тұрғыны Ергенбай Сарқыттың жоғалғанына 33 күн болды. 30 жастағы ержігіт Ботағара жолында тойдан қайтып келе жатқан көліктен шығып, 5-10 минуттың ішінде көзден ғайып болып кеткен. Үштігөйлі жоғалған екі баланың әкесіне туыстары іздеу салуда. Қара шаңырақта отырған Ергенбай отбасының асыраушысы. Ол Ақтау кентіндегі зауатта оператор болып қызмет атқарған екен. 16-сынан 17-сіне қараған түні тойда ішімдік ішіп алған Сарқыт Ергенбай көлік жүргізушісінің машинасын сұрайды. Ол бермеген соң байбалам салып машинадан шығып үйіне жаяу баруды жөн көріп түсіп кеткен. Кешке тойтырағанда қайтат аман есен одан сол келе жатып сол қасындағы солдана бөлесіне мен машинен маған бес мен кішкене ұстайын дейді сосын ол бала және енді сіз ана достарыңыз менен бір біте ішіп қойдыңыз ғой жүре алмайсыз ғой мен бере алмаймын пәле болама деген екен сен онда тоқта мен онда өзім жаяу кете берейін үйге сен тоқта дегенде ол бала тоқтайды дағы сосын кейін түсіп шекіріп түсіп кетіп қалады одан тоқтап қасындағы оның артынан әйелі менен екеуі түскенде әлгі бала қалай жүгіріп кеткенін білмейді қараңғыда 10-11 кезінде айрылып бала соқ қалыпы содан кейін таба алмағанбыз бірнеше тәуліктен бері құзырлы мекемелерден қайран жоқ деп налыған ағайындар үміт күтуден шаршаған Ергенбайдың туыстары өз жөндерімен іздеу жұмыстарына кірісіпті бірақ осы күнге дейін бір хабар болмағаны өкінішті дейді ағасы мен жерге біз ішкі істерге барып арызын жазып бүкіл несін ориентировка бердік одан мен жерге келіп мына болған оқиғаны бір ішкі істерден бір адам келіп көрген жоқ оның бәрі қайда кеткенін мүмкін білмеймін оны мен оны айта алмаймын мен енді одан ақырында өз жақсы болып өз күшімізбен 50 адам мында күнде жоқ дегенде бір 8 машина келеді таңертең 5-те келеміз түнгі сағат 2-3-те қайтамыз қараңғы әбден түскеннен кейін үмітің үзілгеннен кейін үйге барып 1-2 сағат демаламыз қайтып келеміз баласын уайымдап түн ұйқысын төрт бөлген ана барша жұртшылыққа Сарқыт Ергенбайды көрген мейірімді жандарға хабарласуын өтінеді Сарқыт ұлы Ергенбайды көрсеңіздер осы көлемден көмектесіп бір көмектеріңізді беруге кездесуге өтініп сұраймын бәріңіздеріңде осындай бала шағаларыңыз бар шығар жазатайым болатын шығар кешірім сұрап бәріңізден көмектесіп бір хабарын беруге жалынып сұраймын енді басқа не айтам енді барлығыңызға енді осы менің енді осы жандамын енді бір көмектеріңізді беріңіздер енді қартайған ата-анасы мен екі қызы жан-жары асыға хабар күтуде туыстары оны тауып берген жандарға қомақы сыйақы беруге де дайын айман сағатай ернұр жомарт бірінші қарағанды телеарнасы көкпектіде көптен күткен қуаныш су тасқыннан шайылып кеткен үйлердің орны тазаланып ең алғаш жаңа пәтердің кірпіші қаланды құрылыс алаңдағы қарқынды жұмысты бақылау мақсатында облыс әкімі бауыржан әбдішев арнайы келіп халықтың ой пікірімен бөлісті Облыс әкімі Бауыржан Әбдішев көкпектілік тұрғындардың қуанышымен бөлісу мақсатында құрылыс алаңына келді. Қолына күрек ұстаған басшымыз бірден іске кірісіп, үйдің алғашқы құймасын құйды. Облыс басшысы Ботақара ауданының әкімі мен көкпекті кентінің әкімдігіне құрылыс аяқталғанша тыным таппай еңбектену қажеттігін жеткізді. Көшеде бос сандалып жүрген жастарды құрылыс жұмыстарына тартуды қолға алуды тапсырды. Сонымен қатар облыс әкімі Бауыржан Әбдішев халықты 42 айына дейін шыдамдылық танытуға шақырды. Сегодня мы 20 начинаем. Зардап шеккен халыққа 3,5 миллион теңгенің үй жабдықтары берілді. Бүгінгі күннің басты мәселесі болып отырған 50 үйді қайта тұрғызу басталды. 30 алаң тазартылып құрылысқа дайын тұрса, 20 баспананы салуды бүгін бастаймыз. 42 айына дейін барлық шаруаны бітіреміз.
Игестің бастау алғанын көзбен көрген ауыл тұрғындары башлыққа алғыстарын жаудырды. Жергілікті халық ендігі кезекте аздаған уақыт сабырлық сақтап, төзімділік танытса, басқа бұзылған үйлерде жаз маусымында бой көтермек. Мақсат Бесенаев, Олжас Кабасов, Ернұр Жомарт, бірінші қараған телеарнасы. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, көгілдір экраннан алыстамаңыздар. Жүргізушіге киім ұсынған Эмилио ерлер киім салоны. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюл, сауда белгілермен. Торговая марка Галвин представляет. Эконом-серия профиль Галдек 53 серии. Эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение. Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию, это ваш профиль. Стандартная система «Профиль Галвин». «Профиль Галвин» 60-й серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив». Пятикамерный профиль «Галвин» 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета, профиль «Галвин» выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки Galvin и Galtec не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль Galvin. Морозостойкий, надежный, прочный. Облыс басшысы Бауыржан Әбдішев жастарды жұмыспен қамту, туризмді дамыту, қала көркін көркейту жолындағы істерді талқылау мақсатында дөңгелек үстел өткізді. Жиынға қатысқан мекеме басшылары жылдық жоспарларын қорытындылай келе алға қойған жоспарлармен таныстырды. Жиынға қаламыздағы бірнеше мекеме басшылары қатысты. Аймағымыздағы Балқаш Жезқазған қаласы мен аудан әкімдері отырысты онлайн түрде тыңдады. Облыс басшысы Бауыржан Әбдішев жиында қарастырылатын басты тақырыптарды атап өтті. Облыс әкімі ең алдымен Мирас Құттыбайдың жол картасы 2020 мемлекеттік бағдарлама аясында нетіндіріп жатқанын тыңдады. Жастарды қоғамдық жұмысқа тарту негізінде 2014-2016 жылдарға арналған кешенді жоспар аясында екі қолға бір күрек ұстағандардың қатары көбейген. Жасыл ел бағдарламасы бойынша... Қазақстан Республикасының индустрия және технология министрлігі бекіткен заң бойынша туризмді дамыту басты міндеттердің бірі. Қарқаралы ұлттық саябағына 2015-2017 жылдар аралығында демалыс алаңдарын көбейтумен қатар көркейтуде қаралды. Балқаш көлінің жағасына салынатын тынығу орнын Гранд құрылыс жауапкершілігі шектеулі серіктестігі қызметкерлері қолға алмақ. В сфере туризма работает 2634 человека. По видам туризма превалирует внутренний туризм. Его доля составляет 92,6%. И постоянно растет. В свою очередь, доля въездного туризма крайне малая, составляет всего 7,4%. Мекеме басшылары талқыланған мәселелердің барлығы өз нәтижесін береріне сендірді. Жастар тарапы қоғамнан алшақ кетпесе болғаны. Мақсат Бесенаев, Олжас Кабасов, Ернұр Жомарт, бірінші қараған телеарнасы. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Қаламыздағы екі мәрте кеңес отағының батыры Талғат Бегелдинов атындағы мектеп-интернатының құрылғанына 30 жыл.
талай патриот жастарды тәрбиелеп шығарып отырған білім ордасының мерейтойына облыс әкімі Бауыржан Әбдішев арнай келді. Аймақ басшысы ұстаздар мен оқушыларды құттықтай отырып медальдар табыстады. Кредем! Талғат Бегелдинов атындағы республикалық әскери мектеп-интернатының 30 жылдығына байланысты оқу орнының оқушылары мен оқытушылары салтанатты түрде сапта түзелді. Көк туды желбіреткен қауымға облыс әкімі Бауыржан Әбдішев елдігімізді сақтау жолында бекем болуды бас айтты. Тымбатты оқушылар, генерал болуды армандайтын сарбаз жоқ. Елбасымыз Қазақстан қарулы күштерінің бас қолбасшысы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың реформаларының арқасында қару қуатты, қорғанысы сауатты дербес мемлекетке айналғанымызды ұмытпайық. Сендердей өз отанын сүйетін рухы асқақ, намысы биік, жалын жүректі жастар бар елде ешқашанда жиналмайды. Енселі елдің туы ешқашан жығылмайды. Елеулі еңбек сіңірген оқу орнының қызметкерлеріне төсбелгі тағып, жұмыстарына табыс тіледі. Ұстаздар қауымы өздерінің осы уақытқа дейінгі түлектерін еске алып, ерліктерін паш етті. Мәртебеге лайық мамандарды тәрбиелеуде басты міндет екенінде атап өтті. Болашақта барлықтарыңызға зор денсаулық. Қайда, қай өңірде қызмет атқарсаңыздар, сол қызметтеріңізде жоғарыда болып, біздің екі мәрте кеңес одағының батыры Талғат Жақыпбекұлы Бегелдинов атындағы Қарағанды Республикасы әскери мектептің мәртебесін жоғары көтеріп, әрқашанда отан сүйгіштік, патриотизм және де отанымызды бірінші қатарында қорғауларыңызға шын жүректен тілек білдіремін. Мектеп оқушылары батыр Талғат Бегелдиновтың атындағы интернатта оқып жүргендерін мақтанышпен айтады. Тіпті шәкірттер ұлы даланың ұланына айналған, ержүрек ерліктің иесі болған ұшқыштың атына дақ түсірмей, еліміз үшін еңбек етеміз деп ант берді. Елбасымыз, жоғары бас қолбасшы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың бәсекеге қабілетті дамыған мемлекет болу үшін біз сауаттылығы жоғары елге айналуымыз керек деген сөзін басты қағидасы етіп ұстаймыз. Құрметті мектептің аға буын түлектері, біз болашақ офицерлер ұлттық сезімді, ұлттық тәрбиені салт-дәстүрімізді бойымызға сіңіре отырып, еліміз үшін аянбай қызмет етеміз деп ант етеміз. Биылғы жылдың түлектеріне сәттілік тілеген кейінгі ізбасарлары олардың әскери патриоттық тұрғыдағы жетістіктерін жалғастыруды басты парыз санайды. Екі мәрте кеңес одағының батыры Талғат Бегелдинов атындағы әскери мектеп интернатына 30 жыл толып отыр. Осы мерейтойына арнайы облыс әкімі келіп біз құттықтап отырып, біз үшін бұл үлкен құрмет. Осы мектеп интернатын бітіріп, біз елімізге аянбай қызмет етуге дайынбыз. Қазақтың текті қыраны жеті қат көкте, жаумен арпалысуда ерліктің туын желбіреткен Талғат Бегелдиновтың жолын қуған жастар қатары жыл сайын артуда. Мақсат Бесенаев, Ғабиден Құрышбек, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанд телеарнасы. Даму шектелген балаларға арналған 3-ші мектеп интернатында соңғы қоңырау рәсімі өткізілді. 9 жыл бойы мектеп қабырғасында білім алған жасөспірімдер мектеп интернатты бітіріп, колледжде білімдерін жалғастырмақ. Соңғы қоңырауға түлектердің ұстаздары мен ата-анасы, туысқандары мен достары қатысты. Бүгінде аталмыш мектептен 41 түлек қанат қақпақ. Мұнда тәрбиеленуші дамуы шектеулі балалар болғандықтан барлығы да мемлекеттің қамқорлығына алынған. Жасөспірімдердің кейбірі ата-анасыз. Сол себепті балалар мектептен кеткен соң да психолог-педагогтармен кеңес алуға келіп тұруға мүмкіндіктері бар. Түлектерге сыйлықтар үлестіріліп, ұстаздар мен жақындары ақ тілек тіледі. Қымбатты ұстаздар, оқушылар, ата-аналар, бүгінгі мектебіміздің сыңғырлаған қоңырау үнімен мектеп бітіруші түлектерін шығарып салғалы отырмыз. Тоғыншы сыныпты бітірген оқушылар кез келген колледжде тегін оқуға мүмкіндіктер бар. Олар оқу орнын өздері таңдай алады. Мектеп бітірушілер өздерін тәрбиелеп өсірген ұстаздарымен және ыстық ұядай болған білім ошағымен қимай қоштасуда. Барлық түлектер атынан мектебімізге ұстаздарға үлкен алғыс айтамыз. 9 жыл бойы берген
тәрбие мен білімдеріңіз үшін бас иеміз. Соңғы қоңырау оқушылардың ғана емес, ұстаздардың да мерекесі. Әрбір баланың қасқабағына қарап, оның өмірге, білімге деген құлшынысын арттыру педагогтардың өлшеусіз еңбегі. Білім ордасында даму шектеулі оқушылар оқитындықтан, олардың шамасына қарай тәрбие білім беруге тырысамыз дейді мектеп ұстаздары. Даму шектелген балаларға арналған нөмір үшінші мектеп интернаты осы білім ошағының миссиясы жалпы мемлекетіміздің әлеуметтік тапсырмасын орындау болып табылады. Бүгінгі таңда негізгі мектепте 41 мектеп түлегі аяқтап отыр. Оқушыларға мектеп түлектеріне сапар тілеймін. Мектеп істеріне белсенді қатысқан оқушыларға арнайы сыйлықтар тапсырылып, дипломдармен марапатталды. Тардай болып келген балалар азамат болып өсіп, арман қуған жастар енді кезекті өмірдің белестеріне қадам басуға ұмтылуда. Жаңабек Наров, Нұрсұлтан Исаев, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Спорт жаңалығына кезек берейік. Кеншілер шаһарының намысын қорғайтын жекпе-жек шеберлері халықаралық жарыстардан жеңіспен оралды. Ресейдің Грозный қаласында өткен Гран-при Беркут турнирінің финалына Рамзан Альгериев шықса, Астанадағы номадтар жарысында Рашид Дагаев қарсыласын жеңіп, алтыннан алқа тағынды. Рамзан Альгериев Грозныйда өтіп жатқан халықаралық жарыстың финалына жолдама алды. Дүбірлі додада 100 000 доллар тұратын белдік сарапқа салынбақ. Ақтық мәреге дейін үш қарсыласын айқын басымдылықпен жеңген жерлесіміз. Соңғы айқаста да биіктен көрінетініне сенімді. В России в Грозном проходит чемпионат мира по боям без правил. Ресейдің Грозный қаласында жекпе-жек түрлерінен әлем біріншілігі өтіп жатыр. Алтын белдік сарапқа салынуда. Оның құны 100 000 доллар. Мен қазір финалдамын. 3-1 айқаста жеңдім. 22 маусымда финал болады. Астана қаласында өткен M1 Challenge турнирінде үздік бестіктер айқасына қатысқан Рашид Дагаев жеңіске жетіп, алтыннан алқа тағынды. Финалдық бәсекеде испандық Жерардо Нуньесті бірінші кезеңде жеңіп, ел абыройын асқақтатты. Жақында Астанада M1 Challenge 48 өтті жарыс. Главный бой турнира, да. Пятерка лучших боев турнира, да. Вот Хадстон, испанец соперник был. Жерардо Нуньес. Сомен шықтым, болевой прием жасап, оттым соны. Енді Рамазан Альгериев пен Рашид Дагаевтар жаттығуларын жасап, басқа да қалқаралық додаларға дайындалады. Бурные аплодисменты. Смелый парень. Талғат Қалиұлы, Айдын Жахан, Ерін Жомарт, бірінші Қараған телеарнасы. Бүгінгі айтар өзекті жаңалықтарымыз осындай болды. Егер де қандай да бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 нөміріне қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Мен өзіңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше қайын.